Кәсіптік өзге өндірісті көру және өзімнің қасымда әріптестерім бір команда болып өзіміз жоба қорғаудамыз. Сол жоба бойынша мына өзіме өте қызық болып жатыр, шынымды айтсам. Себебі бұл жерде өзге де кәсіп саласында мен таңғалудамын, басқа да өндіріс айласында өте өзге де жұмыстарды көріп, өзге өндірісті барысын көріп, кәдімгі шынымен айтқанда мен қуаныштымын осы жерге келгеніме. Бізде қазір өзіміздің жобамыз бар қорғап жатқан. Біз команда бойынша жобаны коррозия мақсатын азайту. Сол жобаны алдық, өзіміз командамыз болып бірге шешім қабылдап, сол жобамен біз қазір ары қаратай талқылаудамыз. Біз бұны осы жерде форумға келіп бастап ары қаратай тастап кетпейміз, біз ары қаратай оны жалғастырамыз. Бұл мақсатта внешний, внутренний коррозия дейді, соны азайту мақсатында жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Мысалы, мен өзім салам бойынша жөндеуші слесарь болсам, бір жағынан қоғамдық еңбекті қорғау жөнінде еңбекті қорғау жөнінде техникалық инспектормын. Бұл былай айта кеткенде менің салам бір жағынан жөндеу, бір жағынан қауіпсіздікті қадағалау және өзімнің әріптестеріме былай айтқанда қауіпсіздік жағында әртүрлі не түсіндірме жұмыстарын айту. Әрі қаратай өзімді әрі қаратай дамытамын, тырысамын дамуға. Жаңада енді айтып жатыр қой, цифрлық қондырғы деп жатыр қой, цифровизациялау. Ол цифровизация бізге дейтін өте тиімді нәрсе деп айтамын.